Эфирде республикалық радиодың ноғай бөлігім. Күн яқшы болсын бәлі елдасылар. Заман сөйле 12 сәт 10 дақиқа. Басылайымыз «Менім анам» деп аталған радио беруімізді. Еркінгүрт ауылының яшаушысы Бекуатова Муратхан, ятқан ерегім сақ болсын. Қауға елларынан соң, қыралымызың қиын, ауыр шағында бұзылған, шашылған хозяйстваларды аяқ үстіне салар үшін көп күшін қаруын берген. Со елларда Муратхандай әдемлер айлақ бек көп болғаннан себеп, халқымыз сүйінішке бір тілік, татымлық, аңламлық тез оқтауып, кішкей болжалдың ішінде оңайлы яққа айланаға да амал тапқанар. Болған үшін 85-90 жылдардың басында қыралымызда болған үйкон түрленіслер, яғни Муратхан Бекуатовадың жүрегін сыздаттылар. Бөтенде өсіп келеттірген ясауқа, оларыны іс құлықларымен әжесленмегенер, оны бек тынышландырдылар. Бірнеше жылдар артта, біз Муратхан әйеймен расып, келектегі яшауымыздың ашауымыздың ақында бір кесек заман хабарласқан едік. А бүгін болсақ, сол хабарымызды, яғни сізді біздің радио тыңлаушыларымыз тыңламаға шақырамыз. 90-мыздың басында колхоздың астында өлгенмен. Анам 29 жасында қалған, иесі 35 жаста өлген, 35 жылда ясы атасыз өскенмен. Үш қардашым бар еді, үшеуді құлық ете тұрып, өлділер. Менім көрген қиылығымды біреуге де Алла бермесін, қиынлық деп айтқан жоқ болды. Мен иконға Кумұратова, Умардың қызыман Мұратхан Кумұратов. Келдім еркін юртқа қауғаны заманда 44-ші жылда. Ауыр жылларда икон халықта еткемен. Сөйледі бар елдасыларым үзвинам, мен үзвиновот болып еттім. Қайтақым ауыр болса да, ялаң аяқ, ялаң аш. Акопқа барғанымызда, бұралла бар ашы төбеді. Туғарды сойып, етінде едіріп, көндіді үйтіп, сонда едіріп тұрған бізге. Кенеді неге болды үйтіп деп айтқа жоқ біз, анларанда қауығытып біз. Басында бір кішке шүт яулық, аяғымда шүберек шарық. Құрым менті ғой, менмен барған көтірісті. Қауға барады. Ана тақым ясыларымыз өлді. Ерлерінде жәннетті болсын. Ол колхоздың заманындағын айтып болияғы жоқ. Ерлаймыз. Ауылға келе тұрсақ, әйелдей құрмантаялар әбкейдің несі, әйелдей бабыла қауға барып аяғында алдырып келді, олардан маң біреуді жоқ. Тоқтатып ерлата таныды. Сөйтіп сүйініп жүргеніміз, сөйлі сүйінішті жоқ. Не де жоқ, күн сайын өтпек қосылады. Біз әру бір түйір болса да пенсия аламыз. Қауғада янған қағытын. Балалардың көбісі адамдарды қарасам ас ұшында кемейді. Сөйлі неге болмайды құлық? Сонадай құлықлар янмау. Маға десе колхоздың заманынан әру еғады. Илаха шалып, ер-ерлап, қайтып құлығы тұрып, бір қашанға ұсталын бір ел берген дейді әру өткен. Мен де олайым. Закон қатеді. Сөйлі қызың шықса да қорқасын, ясың шықса да қорқасын, киімлері шештіріп алады. Кіселерінде болған бір 10 минутларын тартып аладылар. На закон жоқ, закон неге болмағанды, я? Білмейме, көтіруге тілеймін. Оңына айландырыңыз. Яслар, қызларымыз, оқыңыз, адам болыңыз. Бір закон болмаға керек, қаты болып. Айтуды Алла, аман тивилла, яңайда ярқын еттін, ескі айда еркін еттін дүниемізді. Ясфаладай құғынасында өсетірген ясларымыз, теректей бүрлінсін, байхамбардай нұрлы болсынлар. Дүниемізге тынышырық болып, ясларымыз, қызларымыз өсіп, икон институтларды құтылып айттырылған яс болсынлар. Я Алла, менің білгенімше,
Тойда айтып айтылады. Алдын болған ол менім анам заманында сөйле ондай бір не де жоқ. Қош келдіңіз құдалар деп. Хайырлы яңыз ба келіңіз. Хайырлы келін болсын. Барған келген қойылмасын, арада соқпақ ойылмасын. Хайырлы кеншек болып, кең сыпыра елмай, кел, кел яным, кел, шай шеш деп иконы айтып. Гүре алмастай қарт болсынар, көрше алмастай бай болсын, жасыларымыз, қызларымыз. Я Алла, Аллахтан тілеймін. Сервет беретірмін. Мен бөрмен, бөрмен, құлатызды үйірмен, құлақтарым сөйрейіп, құдаларды үзілеп үйірмен. Сырлы, сырлы, сырлы аяқ, сұры кетті несі аяқ, сыйыман келген құдаларға қайырлы болсын мұн аяқ. Сондай тілегім бар, Алла қабыл етсін, халқым елім оңсын. Халқыма берсін тынышлық, ясыларымыз сау кесін. Сөйлі, ана балаға қайтып термініп тұра болса, төбедегі Аллах біледі. Мұны орамнан бірі ясытап яқтысын көтіресі кеткен Сибирге. Ашы ет атамыз бар майырға, Сибирге ауылда еуім. Неге мал едірмайды, неге шошқаты сұласынар, малды сұласын. Тауқты сұласынар, пирмалар болсын, қарт басынан Құран хақына со пенсиемнен де берекпен. Нерге мал алияқ, нерге бір шиетек біз. Абашым деп кесі қайтар яқтыңыз. Білмей мен ясыларды көрсе, елайма мен елайма. Кенглерім ясылар, қардашылар ақша ейді. Сонысыны премия шықты ма? Әр оғылық өтіп тұрға ма не де? Айтып есабыда еғон. Со жаманда мен айттым анамға, керекті оғыз сиырдал. Анамға сиыр саудырызым ашыға өзіме шығым. Қайда, қайда, қайда ол озатларды айтсан, ас өлігілер құлықтан сұғыға. Бас ең. Үйді ата анаға тыңнамайлар көптілері. Тыңнайым. Алдын ана қайнерім түтініш еді. Науын көрсе мен иемді. Нелеріңді тұғарлар, нелерің күйдіріп, ясырып қаяқа тасылыям, енді қасыңда шып, сон үшін дүниеміз әру болмай тұр. Яшаулар кетіп тұрып алам, қайтып бұмаға керекті. Неді қайтып ер-ерлаймыз. Сталинда біседі, қызыл қала деп, ондай неше ерлар, ашпыз, ашпыз. Бір қашанады бәленші қыз, бөліп ейміз, ер-ерлаймыз. Ясаманда арт алдыма қарамай, қарт атамның бұйрық кенін сұрамай. Шығып кеттім ай, анам сені мұңайту. Абармын де барған ерде Абармын деп.
кечелерде уйку менде болмайдай. Бир ой мени барахатта оймайдай. Жылдың шілі айының 27-нен алынған 2010 ФС номерінің законыман келісті, Қараша Шеркеш Республикасының МВД-сының миграционлық служба яшаушыларға өкіметлік ярдамларын қысқартылған кебінде әттеге қарастырғанлар. Әлбетте бар яшаушылар интернет арқалы пайдалана келіп, керек мағлұматларды тез оқ, аз заманың ішінде язып ермейі болаяқлар. Интернет арқалы ярдамына кіреділер. Россия Федерациясының гражданларын ішкі паспортларының әзірлеулері ескісі де әм яңы үлгіде, адресле әм справачны білдіруілері, регистрационны әсабы. Россия Федерациясының еріне келуге әм шақыруға кереклі мағлұматларының әзірлеулері. Айтып озаяқ, Қарашай Шеркеш Республикасының МВД-сының миграционлық службасы мағлұматлардың әзірлеулеріне бек аз қағытлар ядылар. 3w.gosusluga.ru сайтында бір кере болса да өзлерін белгілеген білдірген яшаушылар порталдың басқа ярдамларманда пайдаланмаға амал табаяқлар. Өкметлік порталға еберу мағлұматылар. Біріншілей аз заман алаяқ, финансылық шықтажыларда аз болаяқлар, ем бюрократлық яқтан да қоршанаяқлар. Бәрі кереклі мағлұматыларды электрон кебінде түзілсе, сол инсанларының сұраулары бірінші болып қараланаяқлар. Деп білдіреді, Россия МВД-сінің миграционлық сұрауларман байланысы болған бөліктің башысы Ольга Сулеймановна Батчаева. Сөйлі тыңлаңыз. Біздің шайырымыз Маржан Казакова-дың «Ана» деп аталған ятлауы. Ана. Ана деген яшау берген дүняға, ана деген ерде үрген пайхамбар, досыңда да дұшпанда да бір ана. Төктірмейік аналарға көз ясылар. Йоқ яшаудың өлшеген де басы, сана алмайды ол алтын ман ақша ман, ол анаңның саға берген сауғасы, бір заманға оны мұтып болар ма? Ана, ана, қары үріткен жүрегің, бала үшін ару талу білмеген, аяз кеше омырауында елітіп, ауруға елді бұып бермеген. Дүниядың ер-ерінде қазауат, нәлет болсын оның отын яққанға, бірі-бірі қарсы болған ямағат, қарашыңыз елайтаған анаға. Ата-ана сүйінеді әр туса, мүсіреулі ана бөтін Аллахқа мен көрмейім дейді бала қайғысын. Өлсем мені ұлым салар қабырға. Ана, ана, қазауытлар тоқталып, яшау берген әр сәрің сау болсын. Бас инсінер келіп сенің алдыңа, емшек сүтің әр дайымда ақлансын.
ұйқымда сен тарқатып түндерді. Иіліп емшек түтін берген ұнамсын. Ұйқыла балам әдем бол деп сен маған. Ұзақ өмір тек сағынған. Жастық етіп мен яңылан түрлерде, түзетіп тура елға салған жоғақсың. Елге қалқа алал әнде пайдалы, болып жүрдеп кеңес берген ерге бара қалып кешіксем, тыныс таппай өзіліңгін ұнақсын. Заманында мен асымды өшпесем, азаяқ деп ян қинаған әнімге, егенімге тоймайсын. Күнде мені бала көргін анасын. Шырайымды салқын көрсің бірерде, ауырдың ма деп қайғырған қиылып қалған анамсың. Қиынлықтан ешбір қорқпай білімді, қаты бұып іздеп жүрген әдулеп түйгөніңді етіпсен, тұра келді болма деген анамсың. Кемшілікті ол қайдай істе біл оны, деп құлыққа бет бердірген анамсың. Кемшілікті ол қайдай істе біл оны, деп құлыққа бет бердірген анамсың. Бәлі ұласар, сонман бізім бүгінгі радио беруіміз соңына келді. Яқшылықпен қалыңыз.